Аю қайда? Ей, қалайсың? Сәлем, аю. Абай болыңдар, ей, келе бересіңдер, ей. Өзіммен өзім жүрмін ғой. Келеміз да енді, не болыпты? Қалай айтам? Келмей ақ қойсаңдаршы, мен өзіммен өзім жүрмін ғой. Сен басқа жерге жоқ па, не үйің басқа үйге, қоянның үйіне бардыңдар. Сенің үйің қақта, үйің жоқ ау деймін осы сенің, ә? Үйім жоқ. Басай бар үйіңе бар. Үйім жоқ. Қумашы, сен үйіңді көрдің ба? Үйім жоқ мен. Мен ұрса берме маған. Үй салып бер онда маған. Үй салып бер, үй салып бер. Үй салып бер маған. Басыма Үй бәле салып бер. тілеп алдым Үй салып бер маған. Үй салып бер, үй салып бер, үй салып бер маған. Ей, тиш, тиш, тиш. Үй салып бер. Медитация жасаймыз қазір екеуміз. Сабыр, сабыр түбі сары алтын дейді. Еу. Ал, кет, жасайық, ал. Е, тұршы. Үй салып бер маған. Қандай үй, ей, міне, міне шаңырақ тұр ғой, осы жақта жүре берші, бірақ маған кедергі етпесеңдерші. Үй керек деймін мен саған, үй салып бер Жоқ, Маша, түсінші. Қандай да үйде ше, қарашы, мен бір өзім тұрамын да, мақұл да, қоян жүре берсін, сен де жүре бер, бәрің жүре беріңдерші, мақұл. Ей, бірақ үй салу дейтін болсаң, налогын өзің төлейсің ба? Иә. Иә, сер. Ей, оған свет кіргізу керек, оның бәрі қаншама ақша ғой, білесің ғой. Кіргізесің да енді. Сат мен. Е, қоян. Ау. Е, билеп жүрсің, ей. Үй салып Е, болды, бер. болды. Не дейсің, е, не дейсің? Салып беру керек па оған үй? Қалай ойлайсың? Я де. Я де. Салсақ салайықшы, ё-моё. Ей, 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 давай, давай, қалма. А, дегеніңе жетпей қоймайсың, е, Маша? Я да, кеттік, үй салып бер маған, е, бол, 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 бол. Жүгір, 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 давай, Қай давай. жерге салу керек саған, е, мына жақта дейтін, жер дейтін. Ұрламаса Ей. бізді. Не болды? Ұрламай Мені сәбізді, туғыза бізді. Ұрламаса бізді. Құры бар, шық. Е, сендер үй салсаңдаршы, мен дұрыс егіп қоямын қайтадан. Жоқ, шық. Е, жоқ, сен маған көмектесесің, жүрге. Ой. Е, қай жаққа саламыз енді? Айтсай, Маша, сен мына жақта жер жоқ қой салатын. Онда шы, Қай жаққа маған саласың ал үйді? бері кел, мына жерге салып бересің маған, мына жерге. Мына жерге салып бер маған. Ой, сенде машиналар жүреді, ертеңгі күні мысалы дамып кетсе мына орман. Сосын саған қиын болады ғой. Пам-пам-пам-пам, салып бер маған. Ой, байқа, ешкім жол салып бермейді ғой. Саған әңгіме айтып тұрмын ғой. Салып бер маған үй осы жерге. Е, е, үй салып бер маған, дан-тау. На-на-на. Салып бер үй. Ай, жарайды, салып беремін қазір. Инструменттерімді алып келейін. Әши, Мына әши, ағаштарды жинау керек қой еще маған. Ағаштарды жинау керек. Бақ, бұл жақтан ағаштар алмаймын ғой енді. Енді Мен маған өзімнің не? баяғыдан бері қыстыққа, отынға, отындыққа дайындап қойған ағаштарымды Тапсай, үйге әкелсін салатын енді. болмам, білесің ба? Миды ашытпай, еп. Бар, әкел. Ара, рахмет айтсаң, болмаса салып беріп жатқаныма, е, Маша. Міне сен міндеттісің, давай, бар. Е, сен мен міндетім салып бермеймін онда. Ойна, ойна, ойын ғой, ойын ғой. Мен оларға не болған дейсің? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мен ше бір күні Үй ауыз салып жейтін болдым. бер, үй салып бер. Кішкентайлардың Үй салып жанында бер. бар ғой, бұлар қалай энергиялар тасып жүреді. Қалай салып береміз, болды, болды, инструменттерімді алайын, ей, как кетсе Үй қорадан. салып бер, үй салып бер, үй салып бер. Бар кет бар, бара бер, ойнай тұрыңдар бар. Саламыз қазір. Ойбай, ойбай. Так, қазір заттарымды алайыншы, кіріп. Ей, қоян, кеттік, ей. Ей. Давай, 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 давай. Е, Маша, Маша келмей тұр, тез сап тастайық оны. Молодец, қарасай, мәссаған, қой, Машаға ұнай ма екен, ұнамай ма екен? Ла-ла-ла-ла. Мәссаған, Көшеге мына бар ғой. Е, жүр, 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 кет, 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 кет. Е, көзін жұмып, сюрприз қылып көрсетейік те оған. Қаншама еңбекпен салғанымызды. Мен Е, Маша! Е, не? Қалайсың, Маша? Жақсы ғой, не болды көтеріп алыңдар мен? Не болды? Просто көзің жұмасын ба? Саған үйді дайындап кеп қойдық. Қош! Иә? Көргің келе ма? Саған, иә, көргім келеді, көрсетші, қане, қайда? Онда көзің жұматын бол, онда ма? Жарайды, көзесі. Иә, төменге қара. Иә, төбеге қараймын, төбеге. Төбеге қарап кетіп баратырмын. Төбеге қарайсың? Иә, төбеге қараймын. Кеттік ал, Маша. Сенің келе ғой, кішкене қалды, кішкене қалды. Қазір сені жаңа үйіңмен таныстыратын боламыз. Болды ма? Ал қоян. Болды ма? Все, 1, 2, 3, қарай ғой. Ема! Мынау не деген говно? Жындырма анау, говносы не? Сенің стиліңде жасады ғой, қарасай, роп-розовый, роп-розовый. Маған розовый ұнамайды ғой маған. Мәссаған. Ема! Краскадай болып отыр ғой. Ема, күшті қос шынымен. Жатып алып, телевизор қосып жібере. Күшті ма? Қостың қосып жібереді. Ема, бутерброд. Маша, Маша, қой. Қарасай, сен өзіңнің креслоң бар, күшті ұйықтайсың мына креслоға. Холодильнигім бар ма менің? Мәссаған! Сен қоян, жануарлар менің үйімде кірмейді. Шық бар. Мәссаған! Мен де жануармын ғой? Сен күшті жануарсың, бұл жаман жануар. Жап мынаны. Қоянда бірге салдық қой, екеуміз бірге салдық. Машаның үйі лайк бас дейді. Достар, давай лайк басамыз. Ой. Мәссаған! Қоян, жаным қояным. Жаным, жаным, жаным. Жүрегім менің қошақаным. Қоян, ойнап отыр, прикол ұстап отыр, жылама. Сенің үйің говно. Мә, енді Маша, сен өзіңнің үйің бар. Батудың бар еще. Мә, қалай ұнады ма сонымен? Аңғарсай, велосипедің бар ғой сен өзіңнің. Велосипед. Мына, мына. Бірақ мына велосипед үлкендерге арналған енді, кішкентай велосипед қой сенікі ойнайтын. Бола береді ғой. Кішкентай велосипедті сосын сатып алып беремін мен саған. Жарайды. Иә. Қалай? Енді. Сен өзің үйінде тұрмайтын сияқты ғой, по-любому, не? Қалатсың, ей? Тұрсай бар үйіңе. Не, тұрам ғой, е. Құтылдың ба? Сәбізі лазер ғой, анау. Сәбізі лазер ғой. Жоқ, ей. Сәбіздің қарасай бәрін ұрлап кеткен ғой. Қамашы сәбіздерін. Қарасай, қара! Еле ұрлап жүрсің бе? Мында келе! Мынау жынды, сәбізін әкеле! Жоқ, Мен саған оңбаған. Маша, қайтса, үйіңе барса, Мен күшті ғой сен. Мультфильм көрем мен. Сонда. Мультфильм көрем. Маша. Не? Не? Қайтса үйіңе бар, ойнасай бар, өзің үйіңе бар. Мынау үй салып берсе де, мынау мен үй салып берсем де, мынау өзім менің үйімде жүр ғой. Қоян. Екі беріп Сонда не, босқа салдық па не біз не? Ол қайырымсыз біреу ғой, оны атып тастайық оны. Қайыр, қайырымсыз дейді екен, Маша. Біз саған үй сап бердік қой, әдемілеп сап бердік. Сен болсаң, вообще айтқанын тыңдамайсың. Ана тықайшада жазуды оқыған шығарсыңдар, соны істеңдер. Ой, оңбаған. Лайк басамыз мен, иә? Кім лайк баспайды? Туберкулез. Қара, үйіңе сен апарып. Ей! Туалетке түскім келіп тұр. Үйіңе апарып тастайын, жүр кет. Туалет. Туалет салмағансың ғой менің үйіме. Туалет жоқ қой менің үйімде, салсай бар туалет. Далаға жібереді. Жоқ, жоқ, мен сенің үйіңде тұрамын онда. Давай. Туалетте тұрасың ба енді? Өзің тұрасың туалетте, түсіндің ба? Мен сені үйіңе үйіңе барып сөйтіп кетемін. Қумаш, кірмеш. Маша, үй салып бердім ғой, қанша еңбекпен бүгін күні бойы саған еңбекке үй салып беріпсің. Бар, өзің тұрсаң сияқты, мен әрі тұра беремін, бар. Қумаш, мынау менің үйім ғой, бар, кет бар. Басқа салдық қой, сонда неге үй салып бер деп маған бағанадан бері бақырып айтып жатсың мұны, а? Ей, тұра бермейсің ба осы үйде? Ойбай, құдай, құдай, сабыр бере көрші, сабыр, сабыр бере көр, сабыр бере көр. Так. Барып өзімнің кроватыма жатқызып бұны. Все, ұйықтату керек, болмайды. Шаршадым бүгін. Шаршадым бүгін. Ойбай ай. Аю! Аяғым ай. Аю! Не болды ей тағы? Ой, омыртқаңды сындырасың ғой, өйтіп істемесей. Мә, бар ғой, шаршап кеткенсің ғой, видео түсіре беріп, түсіре беріп бар ғой. Мә, енді монтажында болдым, все, бәрін тастадым. Мә, енді далаға шығып келу керек еді, хотя бы бар ғой, ішім, үйде ішім пысып кетті ғой. Мә. Е, ма! Не болған, шошқа, саған? Маша, Ау. ана. Ағаш таңғы таңғы таңғы. Әне, Не болған тағы да? Е, Жоқ, ма! мында, мында, мында. Ағаштар қайда? Ожа. Ожа фигня. Сен Ы. таңғасай. Құлё, құлё, таңғасай. Е, мынау қан ба? Е, ма! Капец, кім істеген аны? Мәссаған! Е, ма, адамдарды өлтіріп тастаған ғой. Сен таңғасай, таңғасай, таңғасай. Ема. Е, ма. Е, мынау неге мына жерлердің бәрі тесік тесік болып қалған, не, шошқа? Мәссаған, достар, аңғараңдар, жительдерді өлтіріп тастаған ғой. Капец! Немене бәле бұл деген, мына жақтың бәрі қан қан. Ана жаққа қарай кеткен ба бір бәле ғой? Мынау неге тестің? Е, тоқташы, бұл адамның аяғын, аяқтың ізі емес па бұл? Білмеймін ғой. Бірақ Қайда бақа анау ше, анау. Иә. Қайда анау, қайда анау кім бар ғой? Туныс саху ма, сол аяғын ұстайды мынау. Ой, ей! Е, тұршы қазір. Или жоқ, жоқ, Ау. или ана кім ғой? Кім? Ана қайт. Кім? Қайт, ана атын қалма, қайт, ана, қайт, Кім еді? ана акуша, ана акуша, акуша, акула бар ғой. Акула? Э, сол, Ла ма, сол ма? Е, Ема! Е, тоқтай тұр. Так, бәріңізге сәлем, достар, қалдарыңыз қалайсыздар ме? Бүгін мен Маша және менің қасымда қоя, ой, то есть, шошқа сәлемдескен. Шошқа, сен қайсыңыздар бүгін, шошқа бүгін. Иә, достар, ойлаңыздаршы, далаға шықсақ бар ғой, мынандай бірдеңе болып жатыр ғой, ауылдың бәрі быт шығып. Мынаны қарасаңыздар, достар, мына жақта біреудің аяғының ізі ғой, и мына жақта адамдарды өлтіріп тастаған ше. Мен түнде ұйықтағанмын, значит, дейтін түнде болған болып тұр ғой мынаның бәрі ше. Мынаны қараңыздаршы. Так, төбеден шығып көрсетейін мен бар ғой подписчиктерге. Так, оп, ойбай, оппа, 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 оп, оп, ойбай, оппа. Мынаны қараңыздар, достар, мына адам, мынау аяқтың ізі ғой, мына төре, шошқа, прикинь. Мынаны қарасай, оппа, ойбай. Мынаны қара. Мынаны қараңыздар, адамның ізі ғой мынау, адам ба? Е, түң тұмсық солар шығар ма, примерно солар ғой, достар. Е, болмаса ойлаңыздар, түң тұмсықлардың аяғы деген мынандай, айбай, мынандай дәу болып кеткен ба не сонда? Капец, е, ладно, кеттік, жүре. Қай қарай апарады бұл дейтін іздерді қарау керек, достар, бүгін. Мынаны қара! Е, ма, мына жақта. Мынаны қара, ана жаққа қарай кеткен ғой анау дейтін. Жүр. Мынаны қара. Ана жаққа қарай кеткен, достар, көріп тұрсыздар ғой, адамның аяғын, адамның емес, түң тұмсықлардың аяғының ізі ғой анау. Кеттік, ей, шошқа, жүр. Мәссаған, жылан жүр ғой мына жақта, ё-моё. Байқа, е, байқа, бай, қаш, қаш, қаш. Ема, так, достар, мынаны қараңыздар. Мына жаққа қарай, ема, мына жаққа қарай кеткен ғой анау кәдімгідей. Капец. Мынау қайда апарады екен мынау жол, ей, қалай ойлайсың? Білмеймін ғой. Олардың үйі шығар, иә, достар, жазыңыздаршы комментарияға бар ғой. Мынау кәдімгідей біраз жерге кеткен сияқты ғой, кеттік, е, жүре берейік. Осы аяқтың ізінен бір жерге апарады ғой бұл, явно дейтін түң тұмсықлар оңбағандар. Біздің үйімізге тағы келген ба сонда? Мә, шошқа, мынаны қара. Маша, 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 мама қойшы, Ау. Маша, Маша, мама қойшы, Е, мама ма, қойшы. жаңбыр Өтінемін. Е, Мама, қорқамын, қорқамын, қорқамын. шошқа, Қойы, қойы, қойы. шошқа, жылама бұл, тұр, тұр, тұр. Қойы, қойы, қойы. Қорықпа, қорықпа, е, біздің подписчиктер лайк басады ғой, осы үшін қорықпа, жарай ма? Болды, жарайды, жарайды. Үй жаным, қорықпа. Достар, бәріңіз шошқа үшін лайктарыңызды басып кетіңіздерші и каналға тіркеліп Солай, кетіңіздер. И шейзаған, давайте бәріміз 40 мыңға жеткізіп тастайық та, уже уже біраз болды ғой жетпей жүргеніміз, достар, бәріміз тіркелейік. Е, аңғара! Ема! Аңғара! Ема. Ема, достар, тра-ля-ля-ля, бытыр, бытыр деп қой. Бомбардиро крокодило, аңғара! Көріпсің ба? Я көрдім ғой, ема. Ема, достар, төбеге шығайыншы мен қазір. Ойбай. Так, опа, опа, опа. Достар, аңғараңыздар. Ема, бір-ля. Ана не еді? Тра-ля-ля, акула, мына жақта бомбардиро крокодило. Ема, е, бізге ше айналып өту керек мынаны, шошқа, жүр. Айналып өтейік мынаны. Сен Ема, аңғара. е, отыра алмаймын ғой мен. Отырасың ба? Көтерсей, Мен көтерсей тамыр мені. аңғара. О, А, сен, кет, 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 кет. мен отыра алмаймын ғой бұған, көтерсей мені. Көтеріп ал. Ана, кет, Кеттік, е. кет. Айналып өт, көр, көр. Иә. Аңғара, аңғара. Ема, Ема. Қараңыздар, достар. Ема. Мынаны қараңыздар, капец. Жүр, жүр, ана жақта тағы жол бар, көрдің бе? Аңғара. Ема. Е, ана жақ не? Түс, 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 аңғара. Ема. Ема, мынаны қара, мына жақта бірдеңке бар. Хоп, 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 хоп. Болды, О. түс. Капец, мынаны қараңыздар, мына жақта тағы жол бар. Қоя, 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 қоя. Жүр, шошқа. Мынаны қараңыздар. Ема, ана жақта не болған? Шошқа. Білмеймін ғой, қоя, қоя. Капец, мынаны қара. Бісміллә, достар. Мына жаққа келген сияқты едім ғой мен, по идее, ше. Так, так. Ема, жаққа біз келдік қой. Мынаны қара, Есіңде мынаны ма? қара. Шошқа, мынаны қара. Ема, мынаны қара, адамды өлтіріп тастаған ғой мына жерде, көріп тұрсың ба? Капец, жүр. Маша, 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 есіңде Ау. ма? Екеуміз ақ келдік қой, екеуміз ақ келдік қой Иә, екеуміз. достар, кімнің есінде, мына жаққа келдік қой біз. Негізі бұл жақ емес еді ғой, бұл осы жаққа әкеліп тастаған ба сонда, қалай? Капец. Білмеймін ғой. Жүр, жүр. Мәссаған, достар. Капец болып отыр ғой мына жақтың бәрі деген. Жүр. Мынаны қалай? Мына ана жаққа қарай өту керек қой, шошқа. Жүр. Ау. Ана қарай сындырып өтейік ана қарай. Жолдың ана жағына қарай. Мына жақта ағаш бар екен ғой. Ой. Көтер. Өтіп кетейік. Так. Ема, сол ғой мынау. Прикинь, достар. Ема, мына түң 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 үй болып тұр ма сонда? Иә, ема. Капец, достар, мына кімнің есіне түсті, жазыңыздаршы. Мына сонда дейтін бар ғой. Иә. Түң түң сахур деген дәу болып кеткен ғой соның аяғының ізінен, иә, достар. Көрдіңіздер ғой аяғының ізін, иә? Қоя, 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 қоя. Не қылады жынды? Так, достар, біз бар ғой, мына жаққа кірмейміз, иә? Шошқа, кіруге Жоқ, болмайды жоқ, мына жаққа. жоқ, жоқ, қая, қая. Ой, ой, қысылып қалдым, қысылып қалдым, Маша, Маша, қысылып қалдым. Е, тұрсай, Қоя, жынды. қоя, қоя, қоя. Короче, достар, давай жазыңдаршы комментарийға. Осы түң түң сахурдың үйіне кірейік па, кірмейміз ба? Өйткені бар ғой, ана аяғының ізін көрдіңіздер ғой, иә, түң түң сахурдың слишком дәу оның аяғы деген. Значит, ол деген бойы өсіп кеткен оның деген. И сіздер бағана тралала акула соларды көрдіңіздер ғой, күзетіп тұрғанша осы жерде охранник болып күзетіп тұрды ғой, иә? Шошқа, көрдің ғой, иә? Иә, иә, иә. Капец, е, сонда дәу болса, е, е, бізге оны сақтану керек қой, біз сонда біз ол дәу болып бізді жеп, бізді өтіп, бізді жеп қойғысы келген ғой, біздің үйге келіп ше ол деген. Сонда дейтін, прикинь, шошқа. Қоя, қоя. Сондай болып тұр ғой, иә? Иә. Қоя, қоя, қоя. Е, жүре. Жоқ, қайтайық па? Е, Осылай жүр. Жүрсе, ақтап қарайық та. Қайда қайтасың, жынды? Өтсей, қайтамыз ғой. Ай. Мәссаған, достар. Жазыңыздаршы комментарийға, түң түң сахур шынымен дәу болып кеткен ба сонда? Қоя, қоя. Мына жақта адамдарды қинаған болып тұр ғой, иә? Ладно, кетіп жүр. Ай, Қайтайық, қайта, қайтайық, ә, достар, жазыңыздаршы комментарийға. Егер, достар, сіздер бар ғой, осы видеоға шы, давайте, қанша 500 лайк басса, біз осы жаққа кіреміз, иә? Иә, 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 иә. Осы жаққа кіретін боламыз, достар, осы жаққа шы, түң түң сахурды көретін боламыз, дәу түң түң Одан Маша. Сен біздің үйіміз қаяқта екенін білесің ба? Иә, иә, білемін ғой. Білмейсің ғой, сен неғып өтірік айтып жатырсың? Атасын, атасын, атасын не маған, отырсай. Е, жындысың ба? Жоқ, қоя тұршы. Мәссаған, достар. Мына жақта көріп алайық та, көріп алайық та, қазір сосын қайтадан келмейміз ғой біз. Мә, достар. Мына жақта сонда адамдарды қинаған болып тұр ғой, шошқа, ойлашы. Соға. Бізді ұстап алып қинағысы келген ғой, бізді таппай қалған ғой түнде. Өйткені Е, ұйықтап алыппын ұстап ғой. алмасын ға, ұстап алмасын бізді ана жерде орманда. Е, айтпақшы, шынымен, иә, бізді ұстап алмасын, иә. Жүр, кеттік, е. Соға. Так, отыр. Отыр. Қазір, қазір. Ой, Ой. енді. Отыр. Отыр, отыр. Е, матта, Кеттік, көтер, кеттік. көтер, төбе қарай көтер. О, о, о. Е, монстр. О, А, о. оң жаққа қарай, оң жаққа қарай, оң жаққа қарай жүр, оң жаққа қарай. Оң жаққа, ана Иә, оң жаққа, жаққа қарай жүр. Оң жаққа қарай жүрсей. Оң жаққа қарай жүрсей деме. Оң жаққа бару. Ана жаққа ма? Ә, сол жаққа тіке қарай барамыз ғой. Тіке қарай ғой, Болады, болады. біздің үй ғой. Достар, ойлаңыздаршы, ана түң түң сухур дейтін бар ғой. Мынандай слишком дәу болып кеткен ғой. Біз қазір тағы да көріп қалатын болсақ ше, біз ұстап алып. Все, әне солға, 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 солға қайыл. Солға қайыл. Ә, солға қайыл да тіке жүр. Солға, солға. Солға қайылсай. Солға. Ә. Ол жолын кетсей, ә. Давай, давай, А, жүр, жүр, жүр. ол, ол, көрдім, көрдім. А, осылай, астын осылай. Иә, иә. Көріп тұрмын ғой, көріп тұрмын, ана тралалала, бомбардиро, крокодило тұр еще, бір Тра-ла-ла, черт. тұр. Естімейді да ғой бізді. Достар, мынаны қараңдаршы, мыналар бар ғой, түң түң сықырлап күзетіп тұр ғой, значит, түң түң сықыр деген главный болып кеткен ғой, иә. Главный, иә, главный, главный, осылай, иә. Ана қараңыздар, аяғының ізі онау деген түң түң сықырдың. Капец, достар, мынау деген слишком ғой, иә. Жазыңыздаршы комментарийға, вообще дәу болып кеткен ғой. Енді солға қарай бұрасың ғой. Солға қарай жүресің енді тағы деген. Достар, давайте, егер осы видеоға сіздер бар ғой 500 лайк бассаңыздар, біз дейтін ертеңгі видеода, яғни түңк түңк сұқырды ұстайтын боламыз, яғни дәу түңк түңк сұқырды ше. Достар, давайте, бәріңіз пытырлатып осы видеоға бәріңіз лайк басып кетсеңіздер, біз келеміз. Достар, давайте, сау болыңыздар. Давай, шошқа, сән, давай десей. Давай, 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 давай. Давайте, достар, лайк басын бас. Давай. Иә, давай, достар. Давай. Е, шынында жүргізсек, құлаймыз.